Ел сайын йортымызда юқары сыфатлы чарым пойабзал, чарым атторлик, мойна ва каракол мақсулатларының ішлеп чықарыш хачмы ва салауқияты артмақты. Бұнда соханың давлат омандан қоллап куватланышы. Оны рыважлантырш бойчы мақсатлы дастурларының ахамияты кетті. Мәден Узбекистан бренд осыдеге ұшбу мақсулатлар эндерікті янге базарларге кіріп бармақты. Европа, хсусан Италия базар хам ұшбу жарайондан мустасна емес. Хатта оз чарым санаат уйшмасы дүния мода маркезлерден бірі болген. Милан шахрыда өз вакилат қонасыны ашке хам ерішті. Азбек Каттаев репортажы шу хақты. Италия бұл пойабзал, чарматторлик, бұйымлары, либослар. Италия бұл мода. Харқандай бренд үчін бұл болорге кіріш, дүниода тән оленгенлік белгісідір. Майдан Узбекистан бренд үчін хам Италия өз ешкілеріні ашмақты. Албатта, бұның артыда катта бехна тұрыпты. Европа иттифоқының ең ерек чарым пойабзал ішіліп чықаручысы саналген Италия үчін рақамлар емес, сифат мұхымрақ. Шу бойыз мода юртыны запт етіште, сифат ва стандартлар үсіде іш олы барыш зарур. Сонгі 5 елді өз чарым санаат үйшмәскі аза корханаларыны толық модернизация қылыш нәтижесіде бүгін Италия базары хан махалли чарым пойабзал мақсулатларымызны импорт қылмақты. Хозіргі келе мамлекетіміздегі 20-дан артық корханалар тайор чарым мақсулатларыны Италия пойабзал компаниялар ва машхур брендлерге еткізіп берішмақты. Өз чарым санаат үйшмәскі аза корханаларының мақсулатларын Италия базарға алып кіріш бойынша ұйышма Өзбекстанның Италияда елшіханасы білен яқын хамкорлік алақаларыны елге қойген. Өз чарым салават ұйышмасы білен біргелікті нафақат қайты ішленген тері ва чарым пойабзал мақсулатларыны экспорт кіліш бойынша концепция ішлеп шығадырген. Шу концепция асосыды бізе демек 5 баравар хачымны көтармашымды Италияге. Бұл сахадайым анық бір яқшы нәтижелі бар. Мана катта Антонио Кутюре деген компания менен контрактка кол коюлган. Шу компания аркылуу Италияга ва Европанын башка мамлекеттерге жиборуш, бу демек эксклюзив контракт түзүлгөн. Нафакат бу юнөлүш. Айнан шу компания менен Өзбекстанда кошмо корхона кылмакчыбыз. Улар өзүнүн брендин ham беришке тайёр. Антонио Кутюре. Италияға мақсулатларыны экспорт қылайотқа махалли корханаларымыздан бірі Ангрин Чарым Инвест корханасыдыр. Корхана 2019 елді өз фаалиятыны башлаген. Ишлап чықарыш қуаты Европа стандартларыны өзді жамлаген. Италия технологиялары білен толық жиқазленген. Елігі 35 миллион квадрат дециметр тайор чарым мақсулатларыны ишлап чықаручы корхана фаалиятыны башлагені көп болмасыдан Европа базарыға кірішке ерішті. Біз Ангрин Чарым Инвест корханасының мақсулатлары білен яқындан таныштық. Лаборатория текшерулардан өткіздік. Нәтижеді, корхананың мақсулатлары бізге толық мақұл келді. Ендігі вазифамыз ішіліп чықарлайотқан тайор чарымның хачмыны ашырышымыз керек. Экспорт шартномалары бізді көп. Оларыны тоғырдан тоғыры Европа ва Италия базарыға сат алышымыз үчін бұ ішлеріні бажарышымыз лазым. Шыны қошымча қылмақшымен ке Өзбекстанның хам чарым пойабзал сахасыда өз ноу-хаулары бар. Оларыны Европа, хсусан Италия стандартлары асасыда башқа давлатларге тарғып қылышлары мүмкін. Өзбекстанның Италиядегі елшіханасы білін бұ барада хам ішлеріні башлап ебарганмыз. Яқын күнлерді Өзбекстанға өз техник хадымларымыз білін барып ішлеріні башлаймыз. Өзбек корханаларының Европа базарларыға яныда жадал кіріп барышлар үчін құлай шарайтларын ялатыш мақсатты өз чарым санаат үйішмесі Евро-Асия Бизнес Альянс халқара ташкилаты білен мұзакаралар өткізіп, үйішменің вакалатханасыны Милан шахрыда ашыш бойша тәшәббісіні амалға ашырды. Ташкилат вәкелері білен болып өткен үшірашуда тамонлар Өзбекстан ва Европа ортасыдағы савда-ықтисоди хамкорликни яныда ривожлантириш. Мамлекетімізде ішлеп чықарылайотган чарым пойабзал мақсулатларыны Европа, хусусан Испания, Португалия ва Италияга экспортини яныда кеңейтиш бойынша амалға ашырылышы лазым болған мәселелеріні мұхакаме етті. Мәскүр үтірашуда 4 тасасы еналыш бойынша хамкарлык еналышлар белгілі болынды. Бұлар біріншісі чарым пойабзал сахасы мақсулатларын Европа базарларыға GSP Plus дастуры асасыда экспортыны көбейтіріш. Икіншісі сахаға тоғырдан тоғыры Европа давлетлері инвестицияларын хәжмін ашырыш. Үшінші еналыш Европа давлетлерді шоурумлар ташкил қилиш ва соҳага малакали кадрлар етказиб бериш тизимини жорий қилиш бўйича муҳокамалар ўтказилди. Өз набатыда ташкилат Өзбекистан білен түрлі соҳаларда ҳамкорликни кеңейтириш ва уйшманинг вакалатхонаси Миланда очилганини эълон қилди. Прежде всего, это открытие рынков Южной Европы.
Mazkur dasturning amalga oshirilishi O'zbekistonni Janubiy Yevropa bozorlariga kirib borishiga imkon yaratadi. Bugungi muhokamalar yakuni bilan men O'z charm sanoat uyushmasining Milan shahrida vakolatxonasi rasman ochilganini e'lon qilmoqchiman. Hozirda mamlakatingiz Markaziy Osiyoda iqtisodi tez rivojlanayotgan davlat sanaladi. Shunga hamohang eksport geografiyasi ham kengayib bormoqda. Sarmoyaviy muhit yil sayin takomillashib yanada jozibador bo'lmoqda. Uchrashuv davomida mamlakatimiz charm poyabzal tarmog'ini texnologik yangilash hamda sohadagi yangi loyihalarga Yevropa sarmoyasini keng jalb qilish bo'yicha ishchi guruh tuzildi.